Дүйсенбіде еліміз бойынша шетелдік автокөліктерді заңдастыру басталады. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы өтінімдерді қабылдауға дайын. Аймақ басшысы Ералы Тоғжанов орталыққа өзі барып, әзірлігін тексерді. Түсіндіру-тексеру жұмыстары үшін халыққа қызмет көрсету орталығынан арнайы штаб құрылды. Ол штабтың құрамына облыстық полиция департаменті, мемлекеттік кірістер департаменті, сақтандыру компаниялары мен кеден қызметінің мамандары кіреді. Азаматтарға мейлінше жылдам қызмет көрсетіледі. 15 15 можно ли тексеріп жібереді? Бұл 200 мың теңгеге шетелдік көлікті заңдастыратын бір реттік мүмкіндік. Заң аясында темір тұлпарды өз атыңызға аударып аласыз. Сізге 1 шілдеге дейін мұрсат беріледі. Дүйсенбі күні халыққа қызмет көрсету орталығына келудің қажеті жоқ. Өтінім беру тәртібі мынадай. Сіздер үйден шықпай ақ та онлайн ЕГО портал арқылы тапсыруыңызға болады. Ол мында келіп мамандандырылған қызмет көрсету орталығына келудің қажеті де жоқ. Егер де жаңағыдай мүмкіншілік болмаса, ЕГО портал сіздер 5 сон жұмыс жасайды, бәрін қабылдайды. 70 орын бар, солардың бәрі сіздерден қабылдап алады. Сіздің өтінімдеріңізді жібереді. Одан жауап келгенден кейін сізге мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына келіп ангар дейміз. Соның ішінде біздің қызметкерлер, криминалистер сіздің көлік құралыңыздың агрегатын сәйкестендіруін қарап сізді мына соның ішіне жібереді. Соның ішінде сіз мына түбіртек төлеп 200 мың теңге көлемінде түбіртек төлеп және де мемлекеттік белгіге көлік құралының куәлігіне төлеп түбіртегін сосын мына құжаттарды ол мына жаңа айтып отырмын ғой жеке куәлігі және де мына куәлік тіркеу куәлігі көлік құралының немесе ПТС СТС дейміз және де келісімшарт болмаса сенім хатпен есепке қоюға болады. Иә, ЕГОВ порталы арқылы берген өтініміңіз қабылданғаннан кейін ғана мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына келу керексіз. Өтінім қабылданбаса қабылданбау себебін тікелей мемлекеттік органға хабарласу арқылы біле аласыз. Ал қабылданған болса, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына онлайн кезекке тұру қажет. Ол үшін мәртебе парағында кезекке тұру батырмасын басып, орталықтардың бірін таңдайсыз, күні мен уақытын көрсетесіз. Алдын ала кезекке тұрмаған азаматтарға қызмет көрсетілмейді. Қалада мына мекенжайлар бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыс істейді. Тұрғындар ыңғайлығы үшін 4 бөлім қабылдау жүргізеді. Қарғалы тұрғын алабының азаматтары Экспо ғимаратында Түргенев, Сәңкебай батыр, Қарғалы, Батсекі орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығында өтінімдерін жүктей алады. Заңдастыруға рұқсат алған соң көлікті мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының тексеру пунктіне белгіленген уақыттан 20 минут бұрын әкеліңіз. Содан соң автокөлікке меншік құқығын растайтын құжаттың түп нұсқасы және көліктің шетелдік техникалық паспортын тапсыруға жетсіз. Келесі қадам төлем жасау. Айтылған 200 мың теңгеден бөлек мемлекеттік баж үшін 4313, мемлекеттік нөмір үшін 9660 теңге төлейсіз. Төлем жүргізілгеннен кейін сол күні сізге техникалық паспорт және мемлекеттік нөмір белгілері беріледі. Есте сақтаңыз, тек 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін әкелінген көліктер ғана заңдастырылады. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.